Бала құқығы дегенге не жатады? Бала құқықтары туралы конвенцияға сәйкес адамзат өмірге келгеннен бастап 18 жасқа толғанға дейін ол бала болып есептеледі. Бала дүниеге келгеннен кейін оның барлық құқықтары сақталуы керек. Яғни ол өмірге келгеннен кейін аты жөнін алуға, жеке басын куәландыратын құжат алуға, білім алуға, ауырған жағдайда емделуге сияқты барлық құқықтарға ие болады. Сонымен қатар балалар міндетті түрде отбасында тәрбиелену керек және әртүрлі жағдайларға байланысты өз пікірін білдіруге құқысы бар. Бала құқықтар туралы халықаралық нормативті құжаттарда осындай бала құқықтары берілген. Балабақшада, мектептерде үлкендер түрлі қауіптер төндіріп жатады. Оларды осындай қауіптен заң түрінде қалай қорғаймыз? Үлкендер тарапынан болсын, балалардың бір-бірінің тарапынан болсын, әртүрлі қауіптер төніп жатады. Біз ең алдымен балалардың құқықтарын қорғауымыз керек. Бөрлі ауданы бас прокуратурасы, ювеналды полиция, білім бөлімі, мектеп әкімшілігі әрқашанда балалардың құқықтарын заң бойынша қорғауын қамтамасыз етіп отырады. Әртүрлі сенім телефондары бар. Егер де қылмыстық жағдай орын алса, полиция бөлімімен бірлесе жұмыс жасап, балалардың құқықтарын әрқашан қорғаймыз.